Жетісу облысындағы Ақсу қан зауыты ақпан айынан бастап қант құрағын өңдей бастайды. Тоқтап тұрған өндіріс орнын тездетіп іске қосуды мемлекет басшысы өңірге сапар кезінде тапсырған еді. Президент аймақтағы екі қан зауытының қуатын 100%-ға жеткізуді міндеттеген. Соған сәйкес мекемеде жаңғырту жұмыстары қарқын алды. Нақтырақ айтқанда қосымша құрал жабдықтар әкелініп, қант қызылшасына арналған техника құрақты өңдейтіндей етіп жасалып жатыр. Қасникті өңдеуге осыдан жұмыс жасауға нақты тапсырмалар берілді. Бұйыртса осы 8 айдың ішінде 80 000 тонна осы тростникті өңдеуге кірісу керек.